Достар, сіздермен Гози KZ. Өлтірмеген, түсін бе? Түсіп жатыр. О, жатты. Давай, бүгін достар біз зомбимен шайқасатын боламыз деп қойса, қазір түн кетеді, бізде түн кеткенше дейін өзімізді қорғаймыз. Е, Қазір- кеттім мен, ағаш шабамын. Тоқта, эндерменді қалай өлтіру? Ана жерде не? Не ойны? Не тебе? Жаумасын енді. На, на, на. Опа. Суда жайылған өте күшті. Так. Ой, зомбидің етін жеп қойыппын ғой. О. Огурец, звезды, конец. Бабат. Эндермен әне, эндермен. Эндерменді өлтіргісі кеттік. Эндермен мен сені өлтіремін нафиг. Мында келші. Енді достар. Ой, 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 ой. Е, күн таң атып келеді. Қайтты. Ай. Мен скелетке тиіспеймін, скелет жайын жай атады. Енді. Атады ғой. Ох, Сен менің жыныма тиіп біттің. Оғы жоқ, қолы жоқ, тесі жоқ адам. Енді достар өлтіреміз. Ай, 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 ай. Енді тигізе алмайды. Қасырет солай. Опа, не оқылапты. Скелет. Неге? Қуып кетті ғой. Е, кеш тез. Анда скелеттен қашып. Ол біздің кемемізге отырып алды. Ой. Қаш енді. Қаш деймін. Маған қайта қаш. Сен кімге қашып жатқанын қайдан білемін? Ай, убийца, убийца, убийца. Маған өзі. Маған енді бәрі өлтіремін. Мында келші. Скелет капал. Мына не? Өлтірдің бе әже? Бас тез, киімдеріңіз жоқ. Жоқ па? Өтірік айтамын, бар. Блин. Чуть-чуть. 5 минуттан соң Хэллоуин алып кетеді оны, білесің ба? Білемін. А, блин, қай жерде? Сонда үйдің полын жасай берейін, пока. Пока. Мен ана жерде заспайын етемін, неге десін, квадраттың түбінен. Сен өзіңе квадрат жасайын деп отырсың ба? Не, квадратсыз жүресің ба? Иә, енді. Менде квадрат бар. Артық па? Жоқ, білемін. Давай екеуміз бірге тұрайық па? Енді қисық үй бастайық, анандай байда тұратын. Не уақыт кетеді. Арада миллион сағат өтсе. Миллион сағат өтсе тоқ болатын шығармыз. Кім? Біз. Бар боламыз. Мына көшен етуге қиылман. Алдың ба заттарыңды? Иә. Дайын ба? Мына жер дайын емес. Қазір біз... Сенде әлі блок бар ма? 1, 2, 3, 4, 5. 5-тен істеп отырмын. 1, 2, 3, 4, 5. Иә ғой. Болды. Мына кухня. 1, 2, 3, 4, Спальня 4, сияқты. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ай, 10 дерево жетпей қалды ғой бізге. Жайт, мен қазір сол келемін. Бар ғой. Мен топорым қайда? Мен қайдан білемін, менде жоқ. Так, так. Қазір тоқта. Былай жасайық қазір. Төсекке. Төсекке так, табличка. Анда менікі. Сенікі екенін білемін. Бірақ та қазір былай міне. А, стенкалар қандай болады? Стенка ма? Тас. Көп. Мә, онда мен саған ағаш беріп кетемін, өзің істей бер. Сенде қойдың терісі бар ма? Бір болсын. А, давай. Мә, біреу бар. Жасай бер. Міне ағаш сол келді. Так, мына жаққа қоямыз былай. Сен тас жинай бер. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Сен маған 17 бердің ғой, иә? А, иә, иә, иә. Түсінікті балайшым. Так. Булыжник керек қой, иә? Булыжник деймін, булыжник. Басқа не керек? Булыжник қана керек болса болды. Булыжник өзі әкеш. Неше штак? 4 штак. Ю. Қай жақтасың? Мына жақтасың ба? Өзен жақтамын. Біз жақтасың ба? Жоқ, мінем. Жаңағы үлкен үйдің қасындағы. Үйдің қасындамын. Мінемін. Қай? Міне. Жазуыңды көрмейсің ба? Қане? Ан жақтамын. Опа, ане жақта. Әне, ан жердемін. Опа, әне жазуыңды көрдім. Ішінде не тамақ бар ма? Сенде неше тамақ? Менде ма? Тамақ жоқ. Неше тамақ? Өлтірейін сосын, кел. Мә. Жоқ, керек жоқ. Тамақ жоқ. Бермей ақ қойшы. Мә. Қанша? Қойский. О, қойский. Болды ғой. Мен қазір етем. Ой, шахтаны бірге қазайық. Осылай ма? Бір штак бар. Сенде ма уже? Я. Керек жоқ бізге камин. Маған біреу келді. Былай істейміз. Ол хотя өзіме керек. Өзіне емес, үйге керек. Сен үйді аңсағың келе ма выживаниеде? Өзің. Сен істеп. Ал, не? Сен енді айттың ғой, не, кірпіш керек жоқ деп. Кірпіш керек. Істей берші өзі. Қызықпыз ғой біз. Былай міне, етеміз. Былай. Істей бер емес. Пес жаса ғой ма? Екі. Пес жаса онда. Екеу емес, бәлен жаса пес. Екеу ақ түк шықпайды ғой. Қазір булыжник қалса аламын. Булыжник бес өзі. Керек болыпты чё-то. Олай емес. Не, мына жерді девамен нетеміз мына үстін. А, мынау не тас сияқты. Не, біздің Бема. Біздің үйінде туып отырмыз да. Ал. Несие. Айтпеші, мынау бомж не асып кетті ғой. Енді біз бай боламыз. Бай, бай, бай. Мықты заспайыншы. Міне. О, жақсы, жақсы. О, күшті, күшті, күшті. Молодец. Тамақ әзірлеп қояйын. Так, өзіме. Так, тамақ. Менікі. О, кесесі болған ба? Менікі. Ей! Бес аптым ғой. Не? Ей, бер! Девамды бер. Мен саған не істеймін соншама? Ағашымды берші. Қандай ағаш? Не, 17. 17? Мә. Мен тамағымды бер. Не? Е! Ұқтың ба? Менікі. Мен осы жерді алып қояйын. Үстіңгісіне қоя салайын. Корова. Бір бұтақ жетеді. Сырттан ет тастасам ба? Тоқта, сырттан әлі. Не, қазір достар санап алайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мәселен, 8 не керек қой? Ішінде булыжник бар ма? Не, 6. О, 6 ма? Жететін болды ғой, жететін. Жоқ, жететін бар. Онда қазір. Ай, жетпей қалды. Нешеу? Екеу ғой деймін. Екеу әкеле салшы, и всё. Мен кішкене қазып тастайын. Так, қазір достар бізде таяқ бар, иә. Таяқ қазір. Ей, тоқта. Есік жасайын мен. А, я, я, я. Не надо, есік жасай саламын сол жерге. Ей, кет. Ұйықтайтын төсектің жанына ма? Қайдағы, ан жағында жасама. Ан жақ, ан жағына жасау керек. Не, осы жеріне, иә? Иә. Ну, жабылған бола берсін. Қазір біз ондап тастаймыз, иә. Жай, бола берсін. Ондап тастаймыз, иә. Мен қазір сүйеміз қоя келемін. Достар, сіздермен болған мен Гози KZ и қасымда Тамерлан. И Тамерлан. Томка. Достар, сіз, келесі видеомызға 5-10 лайктан аспайтын лайк жинап тастаңыздар. Сосын коммент көп болатын болсын. Және де барлық ютуберлерге сәттілік. Ал сіздермен қоштаспаймыз. Сау болыңыздар.